Ал тікелей эфирімізді бастай, қымбатты көрермен, бана аңдатпада уәде еткендей, алғашқы біздің жұлдызды сұхбатымыз, біздің еліміздің мақтанышы, кеше Астана қаласында 2 күн қатарынан 50 мың көрерменді жинап дүркіретіп концерт берген еді. Әлемнің қаншама мемлекеттерінен келген қонақтар да болды, енді өте жоғары деңгейде өтті. Бірақ концерттің сыртында қандай қызықтар болды, дайындығы қалай болды, бәрімізге де мен ойымша қызық. Енді тікелей Димашты ең жақсы білетін жандарды шақырған жөн болар мен ойымша. Қарсы алыңыздар, Қана және Света Айтбаевтар. Тікелей эфирде мың бөртінде қарсы алыңыздар. Қайырлы кеш, қош келдіңіздер, төлетіңіздер. Қал жағдайларыңыз қалай? Жақсы, шүкір, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы. Көргелеріңіз қалай? Концертте уф деп демалып отырсыздар ма? Уф деп демаламыз. Демалып үлгердіңіздер ме, әлде? Әлі үлгере алмай жатырмыз. Енді білуімше, шетелден қаншама қонақ келген екен, сол қонақтардың бәрін шығарып салып, енді өзіміз отырып шай ішіп әңгімелесейік. Рахмет. Өздеріңіз қалайсыз, жақсыдар ма? Вечеріңіз аман ба? Бәрі жақсы, рахмет. Аман-есен көргенімізге қуаныштымыз. Біз де қуаныштымыз, алғыс білдіреміз. Енді сұхбатымызды бірнеше бөлімге бөлек, алғашқыда енді концерт туралы сөйлесейік, және де кейінірек өздеріңізге өтеміз. Енді жаңа айтып жатырмыз, 80 елден 10 мыңнан аса қонақ жиналды, жалпы 50 мыңнан аса көрермен болды, 2 күн қатарынан деп айтып жатырмыз. Бұндай масштабтағы концерттер бола қоймаған шығар, Қазақстанда болмағанда шығар, тек Димаш жасап жүр. Менің ойымша, енді осы турасында айтып өтсеңіздер, қалай өтті, барлығы ойдағыдай болды ма? Енді қазір өсіп келе жатқан балдар көп қой, жақсы өздерінің ән күйлерін, өнерін халыққа ұсынып, көптеген көрермендерді жинап жатқан балаларымыздың бар екендігін көріп, көңіліміз қуанады. Кеше жап-жас болса да, мына Алматыдағы стадионда толық жинап жатқан Садырандидің баламызды көріп, оған да қуанып жатырмыз, сондай балаларымыз көбейе берсін. Енді мына Астанада өткен концерттің сондай тойдың болғанынан болады қызық дейді ғой. Өткенше әбден қобалжыдық, арқа етіміз кәдімгідей құрысып қалыпты. Бірақ барлығы да әйтеуір сәтті, ойдағыдай аман-есен өтті, соған шүкір деп отырмыз. Барлығы енді соны қолдап келген елдің арқасы, халықтың арқасы, тыңдайтын құлақ болмаса, көретін көз болмаса, сенің өнеріңнің кімге керегі бар. Сондықтан да ең бірінші осы елімізде өтіп жатқан дүбірлі доданың аясында өткізілген осы концертімізге қолдау білдіріп, келіп, залды толтырып, ыстық ықыластарын көрсетіп, ақ батасын жаудырып жатқан халқымызға көп рахмет. Бізге әкеміз үнемі айтатын, бұрында табаныңды туған жерге тіреп, арқаңды халқыңа тіресең, ешқашанда тайсалмауға болады деп, соны біз кеше сезіндік. Сондықтан да көп болып, қолтықтасып, жұмылып, жұдырық болып, өткізуге атсалысқан барлық азаматтарға алғыс айтамын. Енді адам жалғыз өзі ұйымдастыру қиын ғой. Қаншама жігіттер, қыздары бар. Осы концерттің ұйымдастырылу аясында кеше қарап отырсам, 500-ден астам адам қызмет жасады. Қаншама жігіттер, қыздар, солардың басым көпшілігі өзіміздің азаматтар, өсіп келе жатқан жастарымыз. Оның бер жағында жан-жақтан шетелден қаншама келетін қонақтардың барлығының навигациясын лайықтап, келетін маршруттардың барлығын айқындайтын жұмыстарды жасаған Астана қаласының әкімдігіне, тыныштықты қамтамасыз еткен ішкі істер департаментінің қызметкерлеріне және ұлттық ұланның қызметтеріне, мына төтенше жағдайлар алдын болдырмай үшін жұмыс жасаған қызметкерлер бар. Енді қарап отырсақ, бұл өте көп. Өйткені ақпараттық қолдау міндетті түрде соған айтуға келе жатырмын. Мысалға, мәдениет министрлігі бар. Жаңағы қарап отырсақ, енді еліміздің жақсы істерінің басы-қасында жүрген көптеген азаматтарымыздың сол жұмылып, жұдырық болып, көмектескендігінің арқасында өтіп жатыр. Бұл енді әрине әркімнің қосқан сүбелі үлесінің арқасында жақсы келген қонақтарға да, өзіміздің елдің азаматтарына да бір жақсы әсер қалдырды ғой деген ойдамыз. Солай болса екен деп тілейміз. Мына бір қуанғаным,
шетелден келген көп азаматтар жаңа ғана сіздерге келердің алдында Америкадан келген бір топ әріптестерімізбен біраз келіссөздер жүргізіп сөйлескенбіз. Сонда біреуі Астанаға келіп тұрғым келеді, қандай әдемі қала, қандай таза қала, халқы қандай жайдарлы, ауасы қандай сондай тап-таза, бізге қатты ұнады деп жатыр. Өмірінде Қазақстанға бірінші рет келген екен. Біздің бүкіл ел қонақжайлығын көрсетті. Халқымыздың әдемі көңілін, ниетін танығанды ғой. Мысалға енді есіктен кіргеннен бастап қарсы алған аэропорттың қызметкерлерінен бастап жайдары жүзін көрдім. Барлығы қонақжай болды ғой расында. Сол енді сырттан келген азаматтарға сондай біздің адамдарымыз әдемі көңілін, пейілін көрсетіп жатса қандай жақсы. Еліңді жақсы десе, қашанда мерейің үстем болып қалады ғой. Біз кеше хабарласқан кезде Седа ханым, мен әлі қонақтар шығарып салумен жүрмін деп айтып едіңіз. Қонақтарымыз әлі аяғы 19-20-сына кетеді, соңғы жағы әлі осындай көпшілігі. Өткізілу аясында көптеген әріптестеріміз жан-жақтан келді, Америкадан келді, Испаниядан келді, Лондоннан келді, Қытайдан келді, Италиядан келді. Сондықтан енді әрқайсысына барынша көңіл бөлу керек. Жаңағыдай осы концерттің аясында ғана емес, тағы да басқа болашақтағы жұмыстарды ақылдасу керек деген секілді сондай шаралармен жүріп, ортасында енді сіздер шақырып, көңілімізді бөліп, осында қонақ қылып жатқандарыңызға көп рахмет. Сізге де рахмет. Негізі білуімше сахнада 300 адам, сахнаның сыртында 350 адам жұмыс жасапты. Не деген көп адам, қызмет жасап жатқан. Енді солардың барлығы жүрген кезде бір қызықты жағдайлар болып қалатын шығар. Өздеріңізде жалпы қалай өтті? Үлгердіңіздер ме? Қиындықтар болады сәйкесінше, бірақ көппен бітетін шаруа ғой, үлкен нәрсе. Көппен бітетін нәрсе, ол оңай нәрсе емес. Ана концерт барлығы аяқталып өз мәресіне жеткенге дейін кәдімгідей иненің ұшында тұрғандай құлпылдап тұрасың. Өйткені әртүрлі қауіпті түліктер бар. Жаңағыдай Димаш біздің көбінесе шоу жасап, үлкен жаңағы деңгейде өзінің өнерін көрсетуге тырысады. Жоғарыдан 36 метр биіктіктен түседі, оған жағыңды шүберекке түйіп тұрасың, барлығын қайта-қайта алдын ала тексеріп, оны жасамай-ақ қой десең, енді алға қойып қойған мақсаты болғаннан кейін істегісі келеді, соны бірнеше рет тексеруден өткізу, тағы да басқа шаралар. Ана сахнаның жұмыс жасалу кезінде бүкіл қозғалып тұрмау керек, селкілдеп тұрмау керек, ортасы түсіп кетпеу керек деген сияқты нәрселердің барлығы тексеріледі ғой. Айта кету керек, осы сахнаны құрған осы жақтағы ивент дейтін компания бар. Соның жетекшісі өзіміздің Астананың жігіті Жұмажан дейтін азамат. Кәдімгідей бүкіл жігіттері болып, ұйықтамастан күн-түн демей жүріп, кәдімгідей еңбек етіп, соның барлығын атқарып, соны енді жақсының ісін жақсы деп айтып кету керек қой, шарапатты істерін. Сондықтан қызмет жасаған жігіттердің барлығы өсе берсін, өне берсін дейміз. Өйткені әрқайсысы кежегесі кейін тәртіп тұратын болса, келісетін дүниенің қиюы келісе қоймайды ғой. Сондықтан енді Астана аренаның ұжымына да үлкен алғысымызды білдіреміз. Оның ішіндегі тазалықты сақтап жүрген әйел адамдар бар. Барлық техникалық жағын бақылап жүрген техникалық мамандары бар. Күзеттен бастап есіктің алдында қарсы алып отырған жаңағы не дейді, кіреберісте сол кісілерден бастап барлық қызметшілер. Қазақ әуендері акционерлік қоғамының жігіттерінің қыздары да көптеген бізге үлестерін, тәжірибелерін көрсетіп бөлісіп жатыр. Оның барлығы өте құнды нәрсе ғой. Енді әдемі деңгейде өтті. Әрине, контенттерін жасаған кезде біздің Алматыдағы жігіттеріміз арнайы ұшып келді. Ұйымдастыру шараларында біз көптеген адамдар тарттық. Өйткені жалғыздың шаңы шықпайды, үні шықпайды, жаяудың шаңы шықпайды дейді ғой қазақ. Өйткені әр секторге әр адам жауап береді. Мысалы енді концерттің режиссурасын қойған кезде Димаш өзі былай болу керек, былай болу керек деп бәрін сызат алдын ала. Осы енді Димаш былай болу керек деп айтып жатсыз, бірақ білуімізше Димаш концерттің алдында ешкіммен сөйлеспейді дейді. Жалпы ол 24 сағат үндемей дайындалып жүреді дейді. Ол рас па? Мына дыбыс аппараты деген ол өте нәзік дүние. Сондықтан оған демалыс керек. Димаш оның алдында бірнеше күн бұрын дайындықтарын жасады. Концерттің дәл алдында ол көбіне дауыстың тыныштығын сақтайды. Ол дауыстың сапалы шығуына, ешқандай
жаңағы салмақ түспеуіне связкалар дейміз ғой дыбыс аппаратына, соның барлығын өзі түсінетін болғасын, сондай алдына бір жоспар қояды. Бізде Димаштың тыныштығын сақтап, қасына мазасын алмауға, сөйлеспеуге, ол тіпті біздің өзімізбен телефонға жазып сөйлеседі. Біз бір сұрақ қойсақ, сөйлемейтін өзінің голосовой покой деген болады, дыбыстық тыныштық. Сол сәтте ол бізге жауапты телефонға жазып барып береді. Бұл енді Ол концерттің үлкен дайындық, дәл концерттің алдында. сәт қой. Оған дейінгі нәрселерінің барлығы бір ай, 2 ай бойына ол барлығын қағазға өзі түсіреді. Жаңағыдай контенттік бағыттар қандай болу керек, режиссерға нақты алдына мақсаттарын қояды. Яғни ол барлығын өзі қарап отырады. Басы басталуы мына жерде былай болу керек, мына жерде мынадай ой айтылу керек, мына жерде мынадай контент түсірілу керек деп. Сол контент түсірілгеннің барлығының басы қасында өзі жүріп, кәдімгідей басы қасында бірнеше апталап үйге қонбай солай жүріп жасайды. Енді көп нәрсені бірдеме жақсы болып шықсын десең, өзің жүруің керек қасында деп. Соны жасап тұр ғой Димаш. Соған енді әр нәрсенің бір діттеп, сол өзінің көңілінен шыққанға дейін бір жасаған нәрсесі ұнамай қалса қайтадан бастап деген секілді соны жасауға тырысады. Димаштың қасында командалысы да мықты өте. Режиссерлық топ, болмаса мына дыбыс, жарық қоятын мамандар, олардың барлығы жан-жақтан жиналған халықаралық деңгейдегі құрам ғой. Бірақ сонымен қатар кәдімгі музыкалық командасы өте мықты. 7 жылдан бермен қарай сол қалыптасқан. Өзінің командасы бар ғой негізі. Енді әр қаладан, әр мемлекеттен келіп жұмыс жасайды. Біреу Кубадан келді, жаңағы бір жігіттер Барселонадан келді. Деген команда негізі. Ұтыр қоя тұрайық, шамалы айбетпесеңіздер, бізге хабарласқан көрермен бар екен, желіге қосайық. Қайырлы түн, тыңдап тұрмыз сізді. Алло. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Қайырлы түн. Тыңдап тұрмыз сізді. Сұрағыңыз бар ма? Менің сұрағым енді мынау жаңағы Димаш баламыздың концертін осыдан бұрын Астанада болғанда көргенбіз. Осы жолы көріп көре алмай қалдық. Енді мынау жаңағы шетелдерден 10 мың көрермен келді деп жатыр ғой енді. Өте қуаныштымыз. Сол анау шетелден келген, Чилиден келген бір Димаштың жанкүйері, ана біздің балалардың қош жеп деген домбыра орталығы бар Астанада өткен. Содан келіп алдында да бір рет домбыра алған заказ беріп осы. Димаштың атын жаздырып домбырасына. Осы жолда келіп сол біздің балалардан қош жеп орталығынан келіп домбыра алған екен. Енді сол жаңағы біздің қазағымыздың мынау ұлттық өнерімізді ұлықтап, енді мына Димашымыз қаншама елге танылып жатыр. Қазағымызды танытып жатыр. Өте қуаныштымыз. Рахмет көп. Димаштың фанаттары келіп домбыра алып жатыр дейді. Ықылас ниетке көп рахмет. Димаштың фанаттарының арасында көпшілігі қазір қазақ тілінде еркін сөйлейтін дәрежеге жетті. Себебі олар Швейцариядан келген қонақ. Онлайн түрде кәдімгі қазақстандық мамандардан, мұғалімдерден сабақ алады. Дәл сондай бір фанаты ағамыздың айтып отырғаны Андрея деген қыз Чилиден келген. Домбыраны онлайн үйреніп, қазіргі деңгейін қанаттың өзі көрмеді. Димаштың фанаттарының арасында бір әдемі дәстүр бар. Концерттен бір күн бұрын олар қай елде болсын, қай мемлекетте болсын, әлемнің әр түкпірінен келген фанаттар бірге жиналады, бас қосады. Диырстар жиналады. Диырстар өзара міне сол сәттер ғой. Той жасайды. Отырыс болды, мейрамханада жиналды. Үлкен бірнеше жүздеген адам жиналатын үлкен кәдімгі отырыс болады. Бұл қай елге барады, сол елдегі диырстар өз міндетіне алады. Мына жолы Астана Диырс деген Димаштың фанаттары, астаналық, елордалық, солар бір әдемі ресторанда үлкен бас қосу өткізген. Менің өзім барып, қанат енді дайындық жұмыстарымен жүрді. Біз қолымыз бостарымыз, кішкене отбасымыздан барып, солардың ортасына мерекеге қатыстық қой. Сонда жаңағы айтқан қызымыз Чилиден келген. Сіздер білесіздер ме, кіммен бірге домбыра ойнады десеңіздерші. Ол кәдімгі қазақтың маңдай алды керемет күйші қызының бірі
бірегейі Айгүл Үлкенбаевамен дуэт домбыра тартты. Соны үйге келгеннен кейін айтып жатырмын ғой Қанатқа, сен білесің бе, ана Андрея деген сондай деңгейге жеткен Айгүл Үлкенбаевамен бірге ойнады деп. Таң қалдық. Шын мәнінде Айгүлдей керемет домбырашының қатарына отырып домбыра тарту үшін ол қандай еңбектенеді десеңізші. Айгүл ханым бағалады. Бағалады, екеуі бірге күй тартты. Енді біз қосылым жасадық концерттен ұлттық арна. Сол кезде де біздің көрермендерге ойнап берген еді, сіздер көрдіңіздер. Енді қазір сәл үтір қойып алайық, бізде шағын ғана үзіліс, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Алыстамаңыздар, қымбатты көрермен. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Қанат және Свет Айтбаевтар бүгін біздің студиямыздың қонақтары. Енді сұхбатымызды жалғастырмас бұрын бір видео көріп алсақ алдымен. Кеше концертте түсірілген, көріп алайық. Бұл жерде желіде кең таралып кеткен видео. Бүкіл әлеуметтік желілерде таралып жатыр. Ерекше. Мына видеода байқағанымша Димаш өте балажан сияқты. Кішкентай балақайдың ұсынған сыйлығын алып, қолынан сүйіп. Жалпы Димаш балажан екенін байқап тұрмыз. Сіздер Димаш шынымен балажан өте, өйткені үйдегі туыстарымыздың, тағы да басқа айналада көрші көлемнің балалары Димаштың астында үйіріліп жүреді. Біреуі мойнына мінеді, біреуі аяғына оратылып жүреді. Өзі сол балаларды жақсы көргеннен кейін сол балаларды тани ма, сондай енді негізді мейірімді бала ғой біздің Димаш. Сосын жаңағы көп қақпағаннан кейін балдарды жақсы көретін болу керек. Жақсы адамды енді итпен бала біледі дегендей. Мансұр мен Раушанға да өзі қарады ғой, қарасты ма? Қарайласатын бет. Енді үлкен ағасы ретінде. Оны жаңағыдай қамқор ғой, әрине міндетті түрде қамқор. Жаңағыдай Димаштың айтқаны екеуіне бұлжымайтын заң, ол міндетті түрде. Жаңағыдай екеуі де айтқанын орындап, міндетті түрде тыңдап тұрады. Мансұр әсіресе ол көкесінің айтқан пікірі ол үшін ең шешімді пікір. Тіпті бізге сәл-сәл еркелеуі мүмкін, бірақ жаңағы көкесіне ол деген енді жаңағыдай қалтқысыз бұлжытпай бағынады. Енді мына видеодан байқадық, Димаш расымен де балажан, керемет әке болатын шығар деген үміттеміз әрине. Сіздер ата же болуға дайынсыздар ма? Сол жақта жаңалық жоқ па? Негізі? Болбат айтамыз ғой. Жалпы Света ханым, сіз өзіңіз енді бүкіл қазақтың қыздары болсын. Жалпы Димаш қазақтың баласы ғана емес, әлемнің баласы ғой. Барлығына енді қызық болар. Света ханым қандай ене болады екен? Света ханымға қандай келін керек екен? Қандай келін керек екен? Әрине тәрбиелі бір жаңа қазақта бір ауыз сөзбен жауабын беріп тастаған ғой біздің бабаларымыз. Адал сүт емген бала болса болды деп айтады ғой. Дәл сондай бала болса деп тілейміз, армандаймыз. Болған сәтте енді қуанамыз, әрине, күтіп жүрміз. Сондықтан өзінің бір сәті болар деп ойлаймыз. Амандық болса, менің ойымша, Свет апаларыңыз жақсы келін болады шығар деп ойлаймын. Жақсы ене болатын шығар, жақсы келін бола білді ғой. Өзінің енесінің, атасының тілін таба білген, сол өмір бойына ата-енемен бірге тұрып келе жатқан ене өзінің келініне де болашақта жақсы үлгі болады деп ойлаймын. Сондықтан енді сондай күнге жеткізге деп тілейміз. Әрине, келін ене топырағынан жаралады дейді, енді өзіңізге ұқсайтын әдемі, инабатты, қазақтың қызы келеді деген үміттеміз. Әрине, бірақ бұл тақырып қозғалатын шығар негізі үйде, айта шығарсыз. Соңғы кезде жиі қозғалатын болып жүр. Сюжетті қояды, Димаш, көреміз енді оны бәрі. Тағдырдың қай күні сондай сый тартатын, оны жақсы жаңалық болып жатса, сіздер естисіздер ғой. Бұйырса бір сенбі күні деп айтып жүрген шығар. Біз тілекшіміз, әрине. Әрине, рахмет. Енді айтыңыздаршы, енді өздеріңіз туралы жаймен деп айтып жатырмыз ғой. Қазір біз бір фотоны көрсеткіміз келіп отыр. Архивтен тапқан бір фотомыз десек болады. Қазір біздің режиссерлер көрсетсе, міне. Мына бір фото. Мына қай жылы, жастарыңыз нешеде? Шамамен. Мына жылдар. Мынау 2007 жыл ғой, енді Мансұрдың дүниеге келген жылы. Сол Мансұр қаңтар айында дүниеге келді. Суға түсіп отырғанымызға қарағанда бір жарты жылдан кейін ғой енді түріне қарасақ. Бұл кезде Димаш енді 12-де,
Мансур кішкентай 13-те. Мына фото. Иә. Бұл да бұл енді 2000 жылдардың басы болу керек. Раушан дүниеге келген шама болу керек. Сол 2000 жылда бұл суретке де қателеспесек бар, сол 25 жылдай болып қалған шығар. Концерттің Иә. барысында түскен болу керек. Мынау енді Өйткені өте әдемі. радио микрофон жоқ, шнурлы микрофон болғанына қарағанда сол енді Мини-дисктің кезі, шнур микрофон. Сіздер қаншама жылдан бері әдемі жұпсыздар. Осындай сіздерді енді қаншама өнеге алып, сіздерді үлгі тұтатын қаншама отбасылары бар, жандар бар. Жалпы осындай әдемі отбасы болудың сыры неде? Ол енді ең алдымен отбасындағы тәрбиеге де байланысты шығар. Қазір енді біраз жыл өткеннен кейін, биыл біздің үйленгенімізге 31 жыл болды. Бұрын енді жаңағы сәл кішкене көтеріңкі, көңіл күймен былай сөйлейтін сияқты едік. Қазір кез келген нәрсеге бір орнықты, ойланып, салмақпен қарайтындай уақыт қой бұл 31 жыл деген. Сондықтан қазір ойлаймын, отбасындағы тәрбиеге де байланысты. Ең алдымен біздің ата-аналарымыз сондай бағыт берді, сондай тәрбие берді. Біздің жақсы отбасы болып кетуімізге мүмкіндік жасады. Екі жақтан да, менің ата-анам да, Қанаттың ата-анасы да. Әйтеуір аяққа тұрып кетіп, ешқандай қиналмай, дүниеге келген балаларды өздері бағып, папа мамамыз біз алаңсыз жұмыспен, қызметпен, жаңағы оқумен, өсумен ғана айналыстық. Қолдап жүрді. Иә, сондықтан бұл жерде отбасының үлкен қолдауы қажет. Кез келген жаңадан аяққа тұрған, жаңадан көтерілген шаңыраққа ең алдымен ата-анасының қолдауы өте қажет. Сондықтан қазір осындай деңгейге жетіп, дұрыс бағыттағы бір жақсы отбасы болуымыз, бұл біздің ата-аналарымыздың арқасы, ең бірінші. Енді соны көрдік қой біз енді осы 30-31 жыл ішінде. Сондықтан біз де балаларымызға солай жасайтын шығармыз деп ойлаймыз, дайындалып жүрміз соған. Балалар болса бағып, қызмет жасайым, жұмыс жасайым, өсем, өнем десе, соған мүмкіндік жасауға екеуміз дайын отырмыз негізі. Әдемі ата-әже болуға дайынсыздар. Қазақы тәрбие, ұлттық тәрбие, біздің енді өзіміздің ұлттық кодымыз бар, менталитетіміз бар. Жаңағыдай қазақ әке көрген оқ жонар, ана көрген том пішер деп бекер айтпаған ғой. Қарап отырсақ, әкем мысалға біз үйленген күннің ертеңіне дүбірлеп той өтті. Жаңағыдай жұрттың барлығы көрші қолаң, жаңағы үйдің ауласындағы қойылған столдарды басқаның бәрін жинастырып жатыр деген секілді. Әкем сол кезде менің жасымда үйленген мені қасына алып, үйдің қасында бір үлкен ағаш болатын терек. Соның түбінде қойылған бір жаңағыдай стол бар, сыр көшеде тұратын. Соның басына қасына отырғызып алды, әкем қасыма иығымнан құшақтап отырып, маған айтқаны есімде мәңгілік қалыпты. Балам, сен біреудің 20 жасар үлгереп тұрған жап-жас қызын алып келдің үйге. Ол саған ғана сеніп келді. Ол мені танымайды, мамаңды танымайды, тіпті басқа қала, басқа өңір, басқа ел мынау. Ол саған сеніп келді. Сондықтан ертең мен құдамның бетіне тура қарайын, біреудің баласын мөлдіретіп келген, ренжітіп, менің жүзімді төмен түсірмейтін бол. Көрсе қызарлыққа салынба. Осы күннен бастап екеуің тату-тәтті ғұмыр кешіп, біздің еңсемізді тік ұстап, құдамның төрінде құрметті болып отыруға қызмет жаса, солай болсын деп айтты. Сол есімде мәңгілік қалыпты. Шынында да қарасақ, ол енді әке балаға солай айта білу керек екен деп ойладым. Шынында да өйткені адамға қатты әсер етеді. Жаңа өмірге бағыт қойып берді бағыт. сізге негізі. Сосын кәдімгідей ата-анамызбен бірге тұрамыз, өмір бойынан бірге тұрып келе жатырмыз. Сонда кейде енді адам бір-біріне кейде ренжіп қалатын кездер болады ғой. Енді бір салдырлатып ұрсайын, бірдеңе қылайын десең, әке-шешеңнен ыңғайсызданасың, солар ренжіп қалмасын, ыңғайсызданбасын. Көп болғанда сол көзбен шамалы ренжісіп нетіп жүреміз, шамал деген қашанғы сөйтіп жүресің, ұмытып кетесің. Өйткені жаңағыдай ата-анаңа деген құрмет бар, басқа бар.
сонда кейде ойлаймын, мына әке мен ананың жас семьяның қалыптасып кетуінде, бірге тұруында үлкен бір маңыз, үлкен бір өмірлік мектеп бар екен деп. Менің әкем де, Светаның әкесі де біздің аналарымызға өте үлкен құрметпен қараған жандар. Енді өкініштісі екеуі де өмірден өтіп кетті, бірақ өте жақсы өмір сүрді, халыққа құрметті болды, арттарынан ешқашанда бір жаман сөз ерген жоқ, қадірлі болды. Біздің балаларына өте жаңағыдай асқақ тұлға болды балалар үшін. Соны әрбір сөздерін үнемі еске алып сағынып отырамыз. Біздің құдаларымыз бір-бірін көрген кезде, әкелі шешелеріміз құда болып бір-бірімен араласқан кезде, бір-бірінің төрінде кәдімгідей жүздері жарқын, бір-бірін құшақтап амандасып, бірінсіз бірі той жасамайтын, бірінсіз бірі қонақ шақырмайтын сондай деңгейде болды. Соның барлығын көргеннен кейін әйтеуір бізде жаңағы сіздің қойған сұрағыңызға байланысты өмірлік мектеп қой. Жас семьяда, жас балада ол айтқаннан тәрбиеленбейді, өмірде көрген нәрсені бойға сіңіреді екен. Сондықтан енді әкеміз үнемі ешқашан уәде берме, істей алмайтын нәрсеңе уәде бердің бе, соны орында деп айтып отыратынды. Сол енді қағидалы дүниелер ғой. Сондықтан енді әкенің айтқан сөзі, ананың айтқан сөзі қашанда жадымызда, көкірегімізде сайрап тұрады. Әсіресе әкем өмірден өтіп кеткеннен кейін көптеген сөздері есіме айналып келе береді. Кейде жалғыз өзім отырған кезде, жалғыз өзім отырған кезде көптеген сөздер еске түсіп, сол қарасам, сол кезде мән бермеген нәрселеріме қазір қарасам басқа қырынан көрген кезде, сол кезде осылай айтқан екен ғой деп тұжырым жасап отырасың. Ана бір әңгіме бар ғой, бала 5 жасқа дейін бәрін менің анам білет дейді екен. Себебі ең бірінші идеалы оның анасы дүниеге келгеннен кейін. 5 жастан әрі қарай әкем білет дейді екен, 15 жасқа дейін. 15 жасқа келгенде бәрін өзім білем дейді екен. Сосын әбден кейін есейіп, үлкейіп, қартайып, ата-анасы жоқ кезде әкем де көп нәрсені біледі екен. Әттең қазір қасында болғанда ақыл сұрайтын едім деп айтады деген бір әңгіме бар ғой, сол сияқты. Осы ретте біз көп жағдайда есімізге аламыз қазір сөйтіп. Енді расымен де жаңа айтып отырсыз ғой. Керемет сөздер расымен. Осыдан мынандай сұрақ туындайды. Қазір өздеріңізде тау тұлғасыздар, әкесіз, анасыз. Осы кезде қазір әттең бір әкемнің осы бір ақылы болса екен ғой осы жерде дейтін, әкеңіздің ақыл жетпейтін кездер бола ма? Әрине, ол кез келген сәтте ғой. Кез келген сәтте. Мысалға, мен өз әкеммен де жаңағы Светаның үйіндегі аға дейтінбіз, ол кісімен де бір жақсы нәрселерді көп талқылап, жаңағыдай ортаға ой салып, ақылдасатын сәттеріміз көп еді. Қазір өзіміз енді әке болып, өзімізде отбасының бір үлкені болған кезде де сол ақыл жетпейді қашанда. Оны айтасыз, менің анамның өзі өзінің ата-анасын сағынып отырады. Сондықтан да адам қанша жасқа келсе де көкірегінде бір ыстық сезім, өзінің отбасына деген, өзінің ата-анасына деген бір жаңағыдай сағыныш ешқашанда өшпейтін дүние ғой. Ақыл адамға ешқашанда артық етпейді. Жақсы адамдардың қасында жүрсең, бойыңа бір шаттық жиналады, бойыңа бір іңкәрлік, өмірге құштарлық, бір зерделі сөздер, ойлар жинақталады. Сондықтан да біздің жастарымыз көбінесе көшелі адамдардың қасында болса екен, жақсы адамдардың сөзін тыңдаса екен дейміз. Үйге қонақ шақырған кезде әкем жаңағы қонақтардың қолына су құй, балам, батасын ал дейтін еді. Сол кезде бала кезімізде дәстүрді әлі жалғастырамыз. Бала кезімізде мен ойлаймын, папа жаңағыдай қол жуатын жер бар, дайын тұр ғой деп, папам маған түсіндіреді. Балам бата алу керек, адамға қызмет жасауды үйрену керек. Жаңағыдай мамам шығатын жақтан жаңағыдай шәйнегіңді, құманыңды, суыңды жылытып дайындап қой, қазір қонақтар келеді, батасын ал, сүлгіңді иығыңа салып деп қарасақ, қазір енді өзімізді балаларымызға соны айтамыз. Өйткені бата алу керек, алғыс алу керек. Димаш келген үйге қонақ келген кезде қонақтың қолына су құяды. Соны қазір осында Астанаға көшіп келгелі көпшілігі сол дәстүрге таңғалады. Негізі біздің жақта солай. Әлі күнге дейін. Енді қазір Димаш бар, Мансур бар. Міндетті түрде келген адамның қолына су құяды. Мына жерде қол жуатын бөлме тұрса да. Өте әдемі дәстүр. Өте әдемі. Енді біздің қазақтың дәстүрінің қай-қайсысы әдемі ғой. Мысалы, келіннің сәлем салуы.
олай қарасаңыз, ол қандай керемет этика жатыр. Тамақ ішіп болғаннан кейін біздің жақта табақты алған кезде келін үлкендерге сәлем етіп барып алады. Одан келін кішірейіп қалмайды. Одан мысалға екі фактор бар. Келін біріншіден бата алады. Өркенің өссін, жаңағы ұрпағың көбейсін, ғұмырың ұзақ болсын, бақытты бол деген сөздерді естиді. Ол жақсы сөз жарым ырыс. Адамның жаны жақсы сөз естіген сайын жадырай береді. Екіншіден, келін сәлем еткен кезде қайнаға, мен қайнаға екенмін ғой деп есіне бірден түседі, орнына жинақталады. Жаңағыдай әке, мен ата екенмін ғой деп ол да ойына түседі. Күнде-күнде әркімнің өзінің орнын айқындап беретін, әркімнің өзінің иерархиялық жаңағыдай орын тағын көрсетіп беретін, бір-біріне деген сыйластықты айқындап беретін әдемі саралы жол. Сондықтан да бізде қазірде көптеген отбасыларымыз оны ұстамай жатады. Бірақ негізі ұлт болып үйісу үшін ұлттық дәстүрден ешқашан алшақтамау керек. Басқа елдің қаңсығын, басқаны көрудің жаңағыдай әртүрлі елдің жақсы жақтары бар. Жақсының сын алып, бірақ болмайтын дүниелеріне ұмтылудың меніңше қажеті жоқ. Біздің енді әр ұлттың өзінің айқындаушы факторы. Ол ең бірінші тіл, одан кейін дәстүр, одан кейін өнер, сосын тарихы. Осы төртеуі болмаса ұлт жоқ. Мысалға, тілің болмаған жерде, сен шетелге барған кезде, сен басқа тілде сөйлеп тұратын болсаң, мысалға Азия нәсілдес адам екенін көресің, қазақ екеніңді қалай дәлелдейсің? Не өнеріне мақұрымсың, не тіліне мақұрымсың, не тарихына мақұрымсың, мен қазақпын дейді. Бірақ менің оған сене алмаймын. Мүмкін ол Азиядағы басқа бір ұлттың өкілі шығар. Сондықтан да әр ел сақтап жүрміз керек қой. ұлттық болмыс міндетті түрде. Көптің тілін білген әрине жақсы. Сен шетелдің қанша еліне барған кезде сонша тіл білетін болсаң, ол сен көкжиегің кеңейеді жақсы. Бірақ баланы міндетті түрде ана тілінде тәрбиелеп тілін шығарсаң, ол баланың басқа мемлекетке, басқа ұлтқа да құрметі артық болады. Ең алдымен Мысалға, ана өз тілінде сөйлеу керек. баланың тілінің шығуына міндетті түрде ана жауапты. Қазір өте өзекті дүние. Қанат мырза, Света ханым, енді ең бастысы сіздердің отбасыларыңызға, осындай өнегелі әдемі отбасыларыңызға сіздерді құндылықтарыңызды түсінетін келін келсін, сіздердің құндылықтарыңызды білетін, қадірлей алатын күйеу бала келсін. Уақыт бөліп бізге келгендеріңізге көп рахмет. Керемет, енді басында әрине өзекті мәселені қозғадық, бірақ сұхбаттың екінші бөлімі философиялық, біраз жас отбасылар түйіп алдау біраз дүниені. Көп рахмет сіздерге. Жақсы, рахмет. Шақырғандарыңызға. Көп Жақсы күндерде, қуанышты күндерде кездесейік. Бізде шағын ғана үзіліс, қымбатты көрермен, алыстамаңыздар.